12-ші шілдеге арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, жаңа шаруаларды қолға алуға сәтті күн. Бүгінгі күні сізге тек шет жағасы ғана белгілісті қызығушылықпен атқарудың де сәті түседі. Қажетті нәрсенің барлығына жылдам үйренесіз. Алғашқы жетістіктерге де барынша жылдам қол жеткізесіз. Кез келген тапсырманы шығармашылық қабілетіңізді қолдана отырып шешу, кез келген кедергіні еңсеруге ықпал етеді. Жаңа достық немесе романтикалық қарым-қатынастардың басталуына ықпал ететін жаңа таныстық орнына ықтимал. Бүгінгі күні сіз көптеген адамдарға жақсы әсер қалдыра білесіз. Оның ішінде ешкімді жақтыра бермейтіндердің өзі де бар. Романтикалық тарихтың да басталуы ғажап емес. Осындай жаңа қарым-қатынастар жылдам өрбитін болады. Торпақ, барлық нәрсе ойдағыдай болып жатыр. Алдыңға салынатын ешқандай да себеп жоқ. Күрделі болып көрінген шаруаларыңызда жолыңыз болып кетуі мүмкін. Табысыңыздың жылдам өсуіне септігін тигізетін ұзақ уақытқа арналған серіктестік ұсыныстарының да түсуі ғажап емес. Есіңізде болсын, барлық ақпараттарды жете тексеріп, талаптар мен құқықтарыңызбен толық танысып алмайынша мойныңызға ешқандай да жауапкершілікті жүктеуші болмаңыз. Оның үстіне сізді бүгінгі күні күдікті бір нәрселерге итермелеушілер де болуы ықтимал. Өзіңізді шаршатып алмауға тырысқаныңыз да жөн. Бүгінгі күні әдеттегіден қарағанда шаруаларыңыз шаш етектен. Сондықтан да өзіңізді күтуіңіз керек. Уақытша болса да зиянды әдеттеріңізден бас тарта тұрғаныңыз жөн. Егіздер. Егіздерге бүгінгі күні кез келген адаммен оңай сөйлесіп, тіл табысып кететін қасиеті қажет болады. Өзіңізге мүлдем ұқсамайтын адамдармен сөйлесіп, тіпті сіздің идеяларыңызды қолдамайтындармен де араласуыңызға тура келеді. Сіз айналаңыздағылардан көп нәрсені талап етпейсіз. Өзіңізді барлығы разы болу үшін барынша парасатты ұстайсыз. Ұшқан жағдайларды басып, ұрысты бастағысы келгендерге ұрысуға мүмкіндік бермеуде сіздің қолыңыздан келеді. Жұмысыңызда да сәттіліктер байқалуы мүмкін. Бұл сәттіліктердің көбі сіздің көптеген шаруаларға басқалар секілді емес, өзгеше қарауыңыздың арқасында болмақ. Күннің екінші жартысында ерекше идеяларыңызды жүзеге асырып, соңғы уақытта ойыңызда болған нәрселерді де бастауға мүмкіндік болады. Шаян, жағымды өзгерістердің күші бүгінгі күні күшті болмақ. Сіз оптимистік көңіл-күйді сақтай біліп, шаруаларыңыз қаншалықты күрделі болса да, жаңа шаруаларға еш қорықпастан кірісесіз. Шаяндар күрделі тапсырмаларды оңтайлы шешіп, маңызды сұрақтардың жауабын жылдам табады. Бұрындары жинаған тәжірибелеріңіздің пайдасы тиеді. Ескі қателіктеріңізді қайталамастан, мақсатыңызға жеткізер қысқа жолды табасыз. Интуицияңыз дер кезінде қажетті дұрыс кеңестерді береді. Әсіресе бұл жеке қарым-қатынастарыңыздағы жағдайларды шешу барысында жақсы көмектеседі. Бұл орайда сізге тікелей еш нәрсе байқалмайды. Астарлап айтылған нәрселердің өзінде сіз жақсы түсінетін боласыз және дұрыс тұжырымдар жасайсыз. Арыстан, шаруалар үшін жағымды күн болмақ. Әсіресе мұқияттылық пен тиянақтылықты әрі байқампастықты талап ететін істерде жақсы сәттіліктерге қол жеткізе аласыз. Сіз есептерден қорықпастан ештеңені көзден таса жібермейсіз. Барлығына жылдам қол жеткізіп үйреніп қалған және күтуді білмейтіндер ғана қиындықтарға тап болуы мүмкін. Асығыстық пен ойсыз әрекеттерден аулақ болғаныңыз жөн. Барлығын алдын ала ойластырып, мұқият болсаңыз, өзіңізге рахмет айтасыз. Отбасындағы қандай да бір мәселені шешіп, қиын жағдайда қалған жақын адамдарыңызға көмектесуге мүмкіндік те болады. Бүгінгі күні көптеген арыстандарға әзілқойлық қасиеті қажет болады. Бекеш. Бекештер үшін де сақтықты, мұқияттылықты және төзімділікті талап ететін шаруаларда сәттіліктерге қол жеткізуге мүмкіндіктер бар. Сіз ойыңызды ешқайда бөлместен, бастаған ісіңізді аяғына дейін жеткізбейінше берілмейсіз. Осының арқасында өзгелердің қолынан келмеген шаруаларды жоғары деңгейде атқарып шығасыз. Бүгінгі күні маңызды іскерлік сөйлесу орын алуы мүмкін. Сонымен қатар тиімді талаптары бар серіктестік жөнінде ұсыныстардың да түсуі ғажап емес. Жақын адамдарыңызбен ортақ тіл табу жеңіл болмақ. Бұрындары ұрыс шыққан сұрақтарды талқылап, ортақ әрекеттер жөнінде сөйлесуге мүмкіндіктер бар. Кейбір бекештерге жақсы кеңестер айтылады, сондықтан да оларға құлақ асқаныңыз жөн. Таразы, жаңа бастамалар үшін жайлы күн болғалы тұр.
көп деген батыл идеяларыңыз пайда болады. Алайда оның барлығын айналаңыздағылар бағалай бермейді. Қуанышқа орай, жаныңызда тәуекелсіз ешқандай да жеңіске жету мүмкін еместігін түсінетін адамдар да жеткілікті. Олардың арасынан сіз тек қана серіктестерді ғана емес, жақтастарыңызды және алдағы уақытта сіздің шынайы жақын достарыңызға айналатын адамдарды да таба аласыз. Ерекше романтикалық қарым-қатынастардың да басталуы ғажап емес. Бүгінгі күні сіз білетін адамдарға мүлдем ұқсамайтын адамдарға қызығушылық танытасыз. Сонымен қатар, тіпті аса тәжірибесі жоқ кейбір таразылардың өзіне де интуиция жақсы көмектеседі. Саршаян, жемісті күн. Бұрындары алға қойған мақсаттарыңызға жете аласыз, және бұрындары қолыңыздан келмеген шаруаларды да ойдағыдай атқарып шығуға мүмкіндік бар. Сіз бүгінгі күні өзіңізге қажет болатын нәрселердің барлығын есіңізде сақтап, өзгелердің тәжірибесін тез қабылдайсыз. Өзгелерден де көп нәрсені үйрене білесіз. Көп деген саршаяндарға түрлі адамдармен араласа білу қабілеті мен оларға дұрыс бағдар жасай білу қабілеттері қажет болады. Жақын адамдарыңызға барынша шынайы болғаныңыз жөн. Олар сізді жақсы түсінеді және сізді әрдайым қолдауға дайын. Сіздің көзқарасыңыз бен қабылдаған шешімдеріңізге ықпал еткен өткен уақыттағы оқиғаларды еске алып талқылауға болады. Осының арқасында көп деген нәрсені түсініп, басыңызды қатырған сұрақтардың жауабын тауып нүкте қоя аласыз. Мерген, жаман күн емес. Соңғы уақытта маза бермеген сұрақтардың жауабын таба аласыз. Көп деген мергендер бұрындары назар аударып байқамаған нәрселерді байқап, дұрыс тұжырымдар жасап, өзінің өмірін жақсы жаққа өзгертуді бастайды. Бүгінгі күні қабылдаған шешімдерді жүзеге асыру барынша жеңіл болмақ. Дәл осылардың көмегімен өміріңіздегі жаңа өзгерістерді бастай аласыз. Өзіңіз барынша пайда шығаратын сәтті сәйкестіктер де орындалуы мүмкін. Жоспарланбаған шығындарыңызға шығып қалуы ықтимал. Алайда бұл шығындардың сомасы үлкен емес. Сол себепті сіздің қалтаңыз жұқарады деп үрейленбегеніңіз жөн. Тәуешкі, өз мүмкіндіктеріңізді тым асыра сілтеп бағаламаңыз. Сіз көп нәрсені жасай аласыз, алайда барлығын емес. Барынша төзімдірек болуыңыз керек. Себебі онсыз бүгінгі күні шаруаларыңызда сәттілікке қол жеткізу мүмкін емес. Тек өз күшіңізге ғана сенім артқаныңыз абзал. Сізге көмектесуге ниетті адамдар болады, алайда оларға мен жағдайды түсіндіремін дегенше уақытыңызды сарп етуіңіз мүмкін. Жақындарыңыздың біріне қатысты жағымды хабарларды естуіңіз ықтимал. Кейбір тәуешкілер алыстағы таныстарынан хабар алуы мүмкін. Күннің екінші жартысында екі жақты сипаттағы жағдайларды түсініп, соңғы уақытта уайымға салған мәселелерді түсінуге мүмкіндік те болады. Осыдан кейін сіз өзіңізді барынша сенімді әрі сабырлы сезінетін боласыз. Суқұйғыш, мазасыз күн. Бірақ та бүгінгі күн сіз басында ойлағандай аса күрделі емес. Күтпеген нәрселерге дайын болуыңыз керек, және егер де бір нәрселер сіз күткендей болмай жатса, уайымға салынудың қажеті жоқ. Сіз болып жатқан жағдайлардан пайда ала біліп, өзгелерді тығырыққа тіреген сұрақтарды оңай шеше аласыз. Бастысы, ойыңызды жинақтап, дұрыс әрекет жасау үшін өзіңізге уақыт бергеніңіз жөн. Сізге дер кезінде қажет болатын ақша да түсіп қалуы мүмкін. Кейбір суқұйғыштар сәтті сауда жасайды. Тек өзіңізге ғана емес, жақындарыңызға да пайдасын тигізетін үйге қажетті затты сатып алуға кеңес береміз. Балықтар, төзімді бола біліңіз. Барлық нәрсе сіз күткендей жақсы бола қоймайды. Сәттілікке тек бірнеше сәтсіздіктерден кейін ғана барып қол жеткізуіңіз мүмкін. Алайда бұл соңғы мүмкіндік емес. Сіз нені қалайтындығыңызды жақсы білесіз және артқа қандай жағдай орын алса да шегінбейсіз. Пайдалы танысулардың да орын алуы ғажап емес. Ең қыңғыр адамдардың өзінде өз идеяларыңызбен қызықтыруға мүмкіндік бар. Өзіңіз жалғыз қалып, барлығын ойластыруға, болып жатқан оқиғаларды ой елегінен өткізіп, сезімдеріңіз бен әрекеттеріңізді саралауға уақыт бөлгеніңіз жөн. Осыдан кейін ғана барып, өзіңізді барынша сабырлы сезінетін боласыз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.